Маған сүйіншілеп жазып жіберген. Мен соған сүйіншілеп, бүгін Әзілхан Нұршайықовтың «Махаббат қызық мұржыта» деген кітабын алып келдім. Бұл керемет кітап, бұл таза кітап. Бұлар қазіргідей әлгі телефонмен сөйлесе, анау мынау емес. Бұл деген кәдімгі керзі қыздар отырған жерге жалғыз өзі кіреді. Ана сезімі тап таза, сондай бір кіршіксіз. Теміржан ініме, өмірдің қызықты жылдарына тоймай, шыңдарына өрлей бер. Өзіңді қадірлейтін ағаң Ардақ Танабайұлы. Бұл сүйінші кітап деген.